Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар. Сіздермен бірге Динара Кунафина, сурда аудармада Жанбота Сарсенбаева. Мемлекет басшысы, ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері Рахым Ошақбаев және Қанат Сахариановпен кездесу өткіз. Рахым Ошақбаев президентке өзі басқарып отырған қолданбалы зерттеулер орталығының жұмысы туралы баяндап, сараптамалық орталықтарды дамыту жөндегі ұсыныстарын айтты. Жаһандық ірі компаниялармен арадағы ынтымақтастық негізінде инвестиция тарту, ақша кредит саясатын жетілдіруге бағытталған ойымен бөлісті. Атамекен бизнес телеарнасының бас директоры Қанат Сахарияновпен отандық бұқаралық ақпарат құралдары бәсекеге қабілеттілігін арттыру, ақпараттық саясат саласын реттейтін заңнаманы жетілдіру мәселелері қарастырылды. Қасым Жомарт Тоқаев отандық масс-медианы қолдайтынын, елде контент сапасын арттырып, қазақ тілді бақтың бәсекеге қабілеттілігін күшейту қажеттігін айтты. Қарағандыдағы фармацевтикалық кешенде өндірілген коронавирусқа қарсы Спутник V вакцинасының алғашқы 90 мың дозасы аймақтарға жөнелтілді. Енді мұнда наурыз айында 150 мың, ал сәуірден бастап 600 мың доза шығарылмақ. Осылайша халықты коронавирусқа қарсы вакцинамен қажетті деңгейде қамту жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге асады, деді өңірге жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов. Кәсіпорын ресейлік вакцинаны өзімізде өндіру үшін алдымен аз мөлшерде Гамалей атындағы ғылыми орталыққа жіберіп, сапасын тексертіп, тіркеуден өткізген. Сөйтіп, еліміз бұл вакцинаны қолдануды мақұлдаған әлемдегі 27-ші мемлекет болып отыр. Фармацевтикалық кешен қажетті субстанцияны ресейден алады. Оның жарамдылық мерзімі 2 апта ғана. Осы аралықта елге жеткізіліп, одан 2 компонентті вакцина жасалады. Айта кету керек, препараттар екпе кабинеттеріне жеткенге дейін барлық санитарлық, фармакологиялық талаптар сақталады. Қарағанда шығарылатын өзіміздің өндіріс орнында вакцинаның 90 мың дозасы осы жерде мына бүгін шығарылып баставатыр. Осы жұманың аяғына шейін бүкіл облыстардың бәріне түбегейлі жеткізілетін болады. Сондықтан соның дайындығы туралы тағы да бақылап, дайындығы туралы қайтадан қарап, соны мына тексеруге бір жағынан келдік. Елімізде коронавирус жұқтыру көрсеткіші біртіндеп төмендеп келеді. Өткен тәулікте қауіпті вирус 692 адамнан анықталған. Дегенмен Алматыдағы көрсеткіш әлі де жоғары. Онда 111 адам індет жұқтырған. Павлодарда 93, Қостанайда 67, Ақмолада 65 дерек тіркелді. Ал Нұр-Сұлтан қаласында вирусты жұқтырғандар саны 60-қа жуықтады. Жалпы ел бойынша 208809 адам індет ілмегіне ілінді. Сондай-ақ өткен тәулікте 994 адам коронавирустан жазылып шыққан. 21 ақпанда шетелден анықтамасыз келген 4 жолаушыдан коронавирус анықталды. Індетке шалдыққан бір жолаушы Ыстанбұл-Алматы рейсімен, ал үшеуі Шарм-эль-Шейх Нұр-Сұлтан рейсімен оралған. Айта кетейік, өткен тәулікте 18 халықаралық әуе рейсімен 1727 қазақстандық елге оралды. Оның ішінде 228-інде ПТР анықтама болмаған. Енді олар тест тапсырып, арнайы стационарға жатқызылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпараты бойынша COVID індетімен ауырғандардың саны өткен аптада 16%-ке түскен. Соған қарамастан дертті жұқтырғандардың саны артып, әлем бойынша 111 миллионнан асып отыр. Және де ақш сол тізімнің көшін бастап тұр. Алайда соңғы уақытта ақштағы пандемия түзеліп, халықтың жағдайы оңалып келеді. Толығырақ ақштағы тілшіміз Талғат Талманов айтсын. Джон Хопкинс университетінің мәліметі бойынша ақштағы COVID-пен ауырғандардың саны 28 миллионнан асып, қайтыс болғандар 500 мыңға жеткен. Бұл барлық елдердегі COVID-пен ауырғандардың шамамен 25%-ын құрайды. Дей тұрғанмен ақштағы қазіргі жағдай өткен кезеңдермен салыстырғанда айтарлықтай жақсарды. Мәселен, ақпанда COVID-пен ауырғандардың саны тәулігіне 250 мыңға дейін жетсе, қазір 65 мыңға дейін төмендеген. Бұл өз кезегінде жаппай вакциналаудың арқасында жеткен нәтиже, дейді мамандар. A situation where we've reached a landmark that is stunning. Қазіргі уақытта біз халыққа қажетті вакцинаны көптеп шығаруға тырысудамыз. Сонымен қатар қажет елді мекендерге көшпелі тестілеу орталықтарын орнатудамыз. Өйткені екпе тез арада халықтың қолына тию керек. Халық соны түсінсін. Осындай сұмдық рекордтық көрсеткішке жетіп, COVID-ті ушықтырып алғанымыз басымыздың қосылмай, ойымыздың бір жерден шықпағандығынан туындады. ақштағы сұмдық жағдай тек Трамптың кінәсі деп түсінуге болмайды.
Сарапшылардың айтуынша, америкалықтардың 70% вакциналанса, вирусқа төтеп бере алатын ортақ иммунитет қалыптасып, вирустың мутациялануы тежелетін еді дейді. Осы уақытқа дейін америкалықтардың 64 миллионы вакциналанып, оның 19 миллионы екпені екі рет қабылдағандар. Екі рет дейтініміз Pfizer мен BioNTech вакциналарының алғашқы дозасы, мәселен, инфекциялық симптомдарды 74%-ға төмендетсе, екіншісі 90%-ке дейін жойғаны байқалған. The one thing about that. Вакцинаны бір рет қабылдау вирустың жаңа түріне толықтай төтеп бере алмайды. Дегенмен, мүлдем қабылдамай қойғаннан жақсы. Айталық, бірінші доза сізді 70%-ға дейін ғана қорғайды дейік. Немесе тіпті 50%-ға дейін қорғаса да, ол сізді ауыр жағдайға түсуден, немесе қайтыс болудан сақтар еді. Сондықтан да, қазіргі уақытта вирусты толықтай жою мүмкін емес. Бірақ вакцинаны егу арқылы адамдарды ауыр халге түсуден сақтауға болады. Ауырғандардың саны азайғанымен қуануға әлі де ерте дейді мамандар. Өйткені кейбір штаттарда COVID-тің жаңа түрін жұқтырғандар артып келеді. Мұндай науқастар ақшының 44 штатында қазіргі күнде тіркелген. Бір ғана Миннесотада бір аптаның ішінде вирустың жаңа түрін жұқтырғандардың саны 2 есеге өскен. All that means is again nothing to be too scared about. It just means people who are infected with the Қазіргі кезде тіркеліп отырған вирустың жаңа түрі айсбергтің ұшы ғана. Дегенмен байбаламға салып, дүрбелең туғызудың қажеті жоқ. Себебі қазіргі вакцинаға қарсы иммундық жүйеміз қалыптасса, жаңадан мутацияға ұшырап жатқан түріне де айтарлықтай төтеп бере алады деп ойлаймын. Қазіргі кезде бізге керегі вирустың жаңа түрін жіті бақылауға алып, зерттеу ғана. Вакциналанған адамдардың сақтық шараларды ұстанып, сақтап, маска тағуға немқұрайлы қарамаған абзал дейді мамандар. Өйткені егілген вакцинаның күшіне ену үшін уақыт қажет. Яғни вакцина алған күннің өзінде вирусты басқаларға жұқтыру мүмкін деген сөз. Қазіргі уақытта америкалықтарға ең қажетісі жауапкершілік дейді дәрігерлер. Талғат Алманов, Ринат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорктен. Ал Чехия билігі санитарлық талаптарды қатаңдатты. Жаңа ережеге сай халық 25 ақпаннан бастап дүкенде, ауруханада, қоғамдық көлік пен аялдамаларда респиратор, наномаска немесе медициналық бетперденің бірден екеуін тағуы тиіс. Денсаулық сақтау министрінің хабарлауынша, мұндай шешім елде британдық штамның тез таралуына байланысты қабылданды. Алайда билік тарапынан қаржылай өтемақы қарастырылмаған. Сарапшылардың есебінше, бір отбасы респиратор сатып алу үшін айына шамамен 93 ақш долларын жұмсайтын болады. Естеріңізге салайық, Чехияда жарияланған төтенше жағдай режимі әлі де өз күшінде. Сонымен қатар, қазір елдің шығысындағы эпидахуалы нашар 3 ауданға кіріп шығу тыйым салынған. Боливия астанасы Ла-Паста медицина қызметкерлері шеруге шығып, полициямен қақтығысты. Ақ халатты жандар ел президенті 17 ақпанда қол қойған заңға қарсы бас көтерген. Сол құжатқа сәйкес денсаулық сақтау саласында төтенше жағдай жарияланған болатын. Дәрігерлердің ашу ызасын тудырған тағы бір мәселе жаңа заң бойынша шетелден медицина қызметкерлерін ақылы жұмысқа алуға болады. Негізі бұл наразылық шеруі 19 ақпанда басталған болатын. Бүкіл ел болып, президент енгізген заңды айыптаймыз. Осындай ақылға сыйымсыз құжат қабылдап, зиян тигізуді, әділдікті бұрмалауды, тоқтатуды талап етеміз. Елдегі жағдай күннен күнге ушығып барады. Бізге түбегейлі өзгеріс керек. Лос-Анджелес қаласында ата-аналар ереуіл өткізді. Шараға тіпті оқушылардың өздері де қатысқан. Бәрінің айтары бір. Олар мектептердің қайта ашылуын талап етіп отыр. Жиылған жұрт онлайн сабақтан шаршағанын айтады. Негізі жуырда жергілікті денсаулық сақтау департаменті өңірде эпидемиологиялық ахуалдың жақсарғанын жария еткен. Қазір 100 мың тұрғынға шаққандағы деректер саны 25-ке дейін төмендеген. Бұл көрсеткіш мектептердің қайта ашылуына жеткілікті. Алайда билік балалардың партаға қайта отыру үшін мұғалімдердің барлығы вакцина салдыру керек дейді. Ал білім беру саласы қызметкерлерінің қашан екпе алатына әзірге белгісіз.
Елімізде баспанаға мұқтаждардың қаржысын алып, міндеттемесін орындамайтын 123 құрылыс компаниясы бар. Осы ретте құрылыс компанияларының рейтингісін құрып, олармен жұмыс істеу механизмі ұсынылып отыр. Жыл сайын тұрғын үй кезегіндегі азаматтар саны жыл сайын 50 мыңға көбейіп келеді. Сол себепті баспанамен қамту мәселесін шешуде жан-жақты кешен іске асуы тиіс. Бүгін үкімет отырысында тұрғын үй құрылысын жетілдіру жолдары айтылды. Халық сенімінен әлі шыға қоймаған құрылыс компаниялары үлескерлердің қаржысын тікелей тарта алмайды. Бірақ жұмысын бірыңғай оператор арқылы іске асырады. Ал мемлекет тағайындаған оператор үлескерлердің баспаналы болуына 100% кепілдік бермек. Осылайша мемлекет құрылыс нарығындағы жағдайды жіті бақылауында ұстайды. Бұл индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі ұсынған баспана құрылысын жетілдірудегі қосымша шаралардың бір парасы ғана. Тұрғын үй алуға кезекте тұрған азаматтардың саны жыл сайын 50 мыңға дейін өсуде және бүгінгі күні 548 мың адамды құрайды. Кезектегі көп балалы отбасылар, жетім балалар, мүгедек балалары бар отбасылар және халықтың басқа да әлеуметтік осал топтары табысы отбасы мүшесіне шаққанда ең төменгі бір күнкөріс деңгейінен төмен болған жағдайда тұрғын үймен қамтамасыз ету жалға берілетін тұрғын үйді субсидиялау тетігі арқылы жүзеге асыру ұсынылады. Үкімет отырысында мәлім болғандай, баспана бағасын тұрақтандыру мақсатында арнайы жоба іске қосылады. Қанат қақты жобаға қатысты отбасы банкінің басқарма басшысы Ләззат Ибрагимова арнайы тоқталды. Қазір банк офтей келісім шарт бойынша жеке құрылыс салушылармен жұмыс жүргізеді. Жылжымайтын мүлік бағасын өсуіне жол бермеу мақсатында жеке құрылыс салымшылар мен Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында мемлекеттік қаржыландыру тартпай отырып пилоттық жобаны іске қосу жасалуда. Банк басшысы атап өткендей, зейнетақы қорындағы қаржы есебінен тұрғын үй мәселесін шешу үшін 98 мың өтінім түскен. 145 миллиард теңге соманы құрайтын 28 мың өтінім қанағаттандырылған. Жалпы биыл 163 мың тұрғын үйді қолданысқа беру жоспарда бар. Бұған 309 миллиард теңге тарту көзделеді. Біз 1 миллионға жуық отбасын үймен қамтамасыз ете аламыз. Барлығы осы жылы 17 миллион шаршы метр. Үйді пайдалануға беру жоспарланған бұл өткен жылға қарағанда 2 миллион шаршы метрге көп. Өңірлерде құрылыс маусымы уақытылы бастаудың маңызы зор. Жер учаскелерін уақытылы бөлу және оларға қажет инфрақұрылым жеткізіп, тиісті жобалық құжаттаманы дайын болуын қамтамасыз ету қажет. Жалпы тұрғын үй саясатын жетілдіруге арналған кешенді шараны іске асыру үшін қолданыстағы заңнамаға өзгерістер мен толықтырулар енгізілуі керек. Атап айтқанда 10 кодексті және 18 заң жобасын түрлендіру міндеті тұр. Үкімет басшысы құзырлы органдарға 15 наурызға дейін құрылыс индустриясын дамыту жөніндегі іс-шаралар жоспарын үкіметке енгізуді тапсырды. Бақтоп Таева, хабар 24. Ауа райы мәліметіне тоқталсақ, наурыз айында еліміздің басым бөлігінде күн күрт жылынып, жауын-шашын мөлшерден артық түсуі мүмкін. Синоптиктердің болжамынша тек оңтүстік және батыс Қазақстан аумағындағы ахуал тұрақты болмақ, ал қалған өңірлер төтенше жағдайға сақадай сай болуы тиіс. Бүгінгі үкімет отырысында көктемгі су тасқынына дайындық пысықталды. Төтенше жағдайлар министрлігінен хабарлағандай, биыл 13 миллион текше метр қар шығарылған. Су тасқынын алдын алуға 38 миллиардтан астам қаржы қарастырылды. Жанар жағармай орының 3 мыңнан астам тоннасы және 224 мың тоннадан астам инертті материал әзірленген. Үкімет отырысының соңында премьер-министр Асқар Мамин су тасқынын болдырмау мақсатында экология, индустрия және төтенше жағдай министрліктермен жергілікті әкімдіктерге тиісті тапсырмалар жүктеді. Қызылорда облысында жоғалып кеткен баланы қолайсыз күн райы салдарынан су астында іздеу уақытша тоқтатылды. Естеріңізге салсақ, 20 ақпанда Байқоңыр қаласында 7 жастағы екі оқушы жоғалып кеткен еді. Олар Маяк спорт кешенінен шығып үйлеріне оралмаған. Олардың бірі Ерхан анасының мүрдесі 2 күн бұрын Сырдария өзенінің жоғары ағысынан табылды. Ресейдің тергеу комитетінің мәліметінше баланың денесінен зорлық-зомбылық белгілері табылған жоқ, ол суға батып тұншыққан. Балалардың жоғалу факті
фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта екінші баланы өзен жағалауынан іздеу жалғасып жатыр. Сонымен қатар Байқоңырға қосымша сүңгуірлер тобы тартылған. Олар су астындағы жұмыстарда күн райы жақсарған кезде қайта бастайды. Осы қайғылы жағдайды пайдаланып қалмақ болған алаяқтардың әлеуметтік желілерде ақша жинап жатқаны анықталды. Төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері халықта тексерілмеген ақпараттарға сенбеуге шақырып, жалған мәлімет таратқандардың қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын ескертеді. Қазіргі таңда WhatsApp және де өзге де әлеуметтік желілерде Қызылорда облысында жоғалған баланы іздестіру жұмыстарына сүңгуірлердің жұмысына ақы төлеу үшін қаражат жиналып жатқандығы туралы ақпарат тарауда. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігі бұл ақпараттығын жалған екендігін ресми түрде мәлімдейді. Құрметті Қазақстан азаматтары, барша жанашыр қауым, бұл ақпаратқа сенбеулеріңізді сұраймыз. Және де Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің ресми сайтында, Қызылорда облысы департаментінің ресми сайтында барлық іздестіру жұмыстары туралы ақпараттар уақытылы орналастырылуда, және де барлық қызмет ақсыз негізде мемлекеттің қаражатына көрсетілетіндігін ресми түрде мәлімдейміз. Сондай-ақ жалған ақпарат таратқандығы үшін Қылмыстық кодекстің 190-шы бабы бойынша жауапкершілік қарастырылғанын да естеріңізге саламыз. Биыл коммуналдық қызметтердің тарифтері қымбаттады. Былтырғы жылғы қаңтармен салыстырғанда 3,8%-ке өскен. Бір айда тұрғын үй қызметтері, су, электр энергиясы, газ және басқа да отын түрлерінің тарифтері 0,6%-ке көтерілді. Бұл туралы Финпром сайтында жарияланды. Яғни үйге қызмет көрсету және жөндеу қызметтері 6,3%-ке, электр энергиясы 5,2%-ке және қоқыс шығару 19,1%-ке артқан. Қазір қоқыс шығарудың орташа тарифі шамамен 264 теңге. Бір жыл бұрын дәл осы қызмет 173 теңге болатын. Ал ыстық су тарифі бір жылда 15,5%-ке көтерілді. Енді бір текше метр үшін шамамен 270 теңге. Суық судың өзі 3%, тарату желілер арқылы жіберілетін табиғи газ бағасы 33,5%, ал сұйылтылған газ құны 5,3%-ке артты. Су тарту және орталықтан жылыту қызметі сәйкесінше 1-2%-ке арзандаған. Көп пәтерлі тұрғын үйді басқарудың жаңа форматына өту қиындық тудырмайды. Тұрғын емес үй жайлардың иелері өзара жиналыс ұйымдастырып, мүлік иелерінің бірлестігін немесе жай серіктестік құру қажет. Яғни қатысушылар саны 10%-тен кем болмау керек, және жиын туралы хабарландыру 10 күн бұрын жариялануы тиіс. Бұл туралы Еркебұлан Дауылбаев мәлім етті. Бұдан бөлек жиналса барлық меншік иелерінің кемінде 50%-ын қамтамасыз етілу керек. Егер жеткілікті дауыс жиналмаған болса, онда жазбаша сауалды жүргізу уақытылы бекітіледі. Осыған орай jkh.kz сайтында басқарудың жаңа нысанына көшу бойынша барлық ақпаратты алуға мүмкіндік бар. Және қосымша сұрақтарды сұрақтар.kz платформасында да жолдауға болады. Айта кетейік, елімізде көп пәтерлі тұрғын үйді басқарудың 1735 жаңа нысаны құрылды. Оның басым бөлігі Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында орналасқан. Сондай-ақ басқарудың ескі форматы 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін өз қызметін жалғастыра береді. Жазбаша сауал жүргізу туралы шешім хаттамамен тіркеледі және жазбаша сауалды жүргізу уақыты бекітіледі. Жазбаша сауалнама парағы жазбаша сауалнама жарияланған күннен бастап күнтізбелік 7 күн ішінде әрбір меншік иесіне қолма-қол не электрондық пошта арқылы жіберіледі. Жазбаша сауалнама жиналыс жарияланған күннен бастап бір айдан аспайтын мерзімде жүргізіледі. Мүлік иелерінің бірлестігін мемлекеттік тіркеу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына келесі құжаттарды тапсыру қажет. Бірінші, өтініш, хаттама, жарғы және мемлекеттік баж салығын төленгендігі туралы түбіртек. Қарағанды облысында ауаға зиянды заттардың шамадан тыс тарауына жол берген ArcelorMittal компаниясына жаңа талаптар қойылды. Экология министрі Мағзұм Мырзағалиев бүгін кәсіпорын басшылығымен кездесіп, тез арада орындалуы тиіс үш түрлі шартты таныстырды. Министрдің айтуынша, бұған дейін кінәмізді толық өтейміз деп уәдені үйіп төккен ArcelorMittal талаптарды мүлде орындамай келеді. Бір ғана Теміртауда жылына 230 мың тонна зиянды зат ауаға таралады. Бұл қаланың әрбір тұрғынына шаққанда
11 тонна. Ал оны азайту үшін қолға алынып жатқан шаралар тиімсіз. Жаңа шарт бойынша комбинат басшылығы шығарғандарды 4 жылда кемінде 30%-ке азайту тиіс. Автоматты мониторинг егізіп, ауаның ластану көрсеткіші бойынша ашықтықты қамтамасыз етеді. Сондай-ақ Теміртауға 500 мың түп ағаш егіледі. Қазақстан мен Франция арасында саяси, іскерлік, экономикалық және мәдени салаларда ерекше қарым-қатынастар орнатылған. Еліміз отандық экономиканы әртараптандыру, жоғарғы технологиялық және экспорттық өндірістерді дамыту бойынша Франция мен бірлесе ірі жобаларды іске асыруға мүдделі. Былтыр екі ел арасындағы тауар айналымы 2,8 миллиард болған. Бұл көрсеткішке әлемді жайлаған індеттің тигізген кері әсері де бар. Мәселен, 2019 жылы тауар айналымы 3 миллиард болған. Бүгін парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев Францияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Дидье Каннеспен кездесу өткіз. Тараптар екі ел арасындағы парламентаралық өзара іс-қимыл желісі бойынша ынтымақтастықты одан әрі нығайту мәселелерін талқылады. Ал қазір кезек жарнамада, сәлден соң қайта ораламыз. Жалғастырайық. Ауғанстанда бұлтыр түрлі зорлық-зомбылықтан қаза тапқан немесе жарақат алған бейбіт тұрғындар саны алдыңғы жылмен салыстырғанда 15%-ке төмендеді. Мұндай мәліметті Біріккен Ұлттар Ұйымының Ауғанстанға көмек беру миссиясының өкілдері келтірді. Яғни, бұл елде содырлардың шабуылы, жанкештілердің жарылысы және әскери қақтығыстар азайған. Бірақ сонда да Ауғанстан әлемде қатардағы халық мезгілсіз қазаға ұшырайтын ең қауіпті ел санатынан түспей тұр. Көбіне сот, медиа және азаматтық белсенді тұрғындарға шабуыл жиі жасалады. Бұл шапқыншылықтардың 60%-ы Талибан лаңкестік ұйымы бақылау жасайтын аймақтарда болады екен. 2020 was supposed to be a year when there would have been progress made towards peace. 2020 жылды бейбітшілік орнату жолында оң өзгеріске қол жеткізілген жыл деп қарастыруға болады. 2019 жылы 8800-ден астам бейбіт тұрғын қаза тапса, былтыр құрбандар қатары 15%-ке кеміген анық байқап отырмыз. Біз бір-біріне қарсы тараптардан қақтығысты тоқтатуды талап етеміз. Ал Facebook компаниясы Австралиядағы өзінің әлеуметтік желі қызметін қалпына келтіруге келісті. Себебі жергілікті үкімет бірлестіктің наразылығын тудырған бұқаралық ақпарат құралдары үшін цифрлық платформалармен келісі жүргізу туралы кодексті қайта қарайтын мәлімдеді. Еске сала кетейік, ақпанның 18 күні Канберра осы кодексті енгізетін жариялап, Facebook Австралияның барлық тұтынушылары үшін жергілікті және халықаралық жаңалықтарды қарап тарататын қызметті өшіріп тастаған. Өйткені заң жобасында технология компаниялардың өз желісінде жергілікті бақ жаңалықтарын жариялаған үшін ақы төлеуі қарастырылған еді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған 30 игі іс марафоны жалғасып жатыр. Мейірімділік эстафетасына республиканың еріктілер қозғалысы, қоғам қайраткерлері, әртістер мен түрлі ұйымдар қатысуда. Олар жалғыз басты зейнеткерлер мен ардагерлерге, көпбалалы және мұқтаж отбасыларға, сондай-ақ қиын жағдайға тап болған адамдарға қолдау білдіріп, көмек көрсетуге ниетті. Әріптесім Дариға Ташенова еріктілермен кездесіп, марафонның барысы жайында біліп қайтты. Елімізде қайырымдылықпен айналысатын ұйымдар аз емес. Былтыр еріктілер жылы аясында барлығы бірігіп мыңдаған азаматқа жәрдем берді. Мәселен, жаңа оқу жылында республика бойынша 6000 ноутбук пен 3000 планшет таратылды. Нәтижесінде аз қамтылған отбасылардағы балалар онлайн оқуға мүмкіндік алды. Мақтарал аудандағы табиғи апаттан зардап шеккендерге құны 3 миллиард теңгенің азық-түлігі мен киім-кешегі жеткізілді. Игіліктің ерте-кеші жоқ. Сондықтан еріктілер әлі де
қайрымдылық жасап жүр. Бүгін 120 отбасыға таңда мысалға азық-түлік себеттерін және қой еттерін бөліп бердік. Себебі бізде сондай бағанаға қалайтын демеушілеріміз болды. Күнделікті бұл жұмыс күнделікті атқарылып жатыр және атқарылатты. Бағанаға енді менің бір өзімнің тілегім бар, мұқтаж жандар азайса дегенде мысалы бізге егер қандай да адам өзінің қалтасында бар тұрып, біреуінен сұрамайды ол кісі, ол деген адамның бір жүрегінен бағанағы сұрау деген өте қиын нәрсе, мен үшін де басқа адамдар үшін де, сол үшін де сондай сұрайтын адамдар аз болса дейін, бірақ та қазіргі таңда көмек керек болып тұр. Еріктілердің айтуынша соңғы уақытта көмек көрсетемін дейтін кәсіпкерлер саны көбейген. Кейбірі өзі хабарласып, аз қамтылған отбасыларды керек жарақпен қамтамасыз етуге атсалысып жүр. Солардың бірі Фархат Айсаров. Во время пандемии. Пандемия басталғанда біз еріктілер қозғалысына қосылдық. Мұқтаж жандарға азық-түлік, киім-кешек алып барамыз. Қалада жер үйде жалғыз тұратын қарттар көп. Солардың қарын күреп, пешін жағуға жәрдемдесеміз. 30 игі іс марафон аясында елорда тұрғындарына 500 азық-түлік кәрзеңкесін тараттық. Еріктілер қатарында түрлі мамандық өкілдері бар. Әрқайсысы өз саласында қол ұшын созуға даяр. Мысалы, жасөспірімдерге қолдау көрсететін психологтар қайырымдылық шарасы аясында тегін қызмет көрсетеді. Дариға Ташынова, Ербол Дайыров, Самат Әубәкір, Хабар 24. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтардың реті тамам. Әлеуметтік арақашықтықты сақтап, маска тағып жүруді де ұмытпаңыздар.